Армысыздар, құрметті спортсүйер қауым, эфирде Спорт Тайм хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбы Балара пауэрлифтингке арналады. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қалдарыңыз қалай? Рахмет. Сіздерге келіп қалдық. Дайындықтарыңыз көрейін деп, өзіміз үйренейін деп сіздерден бір жағы. Ең біріншіден дене жаттығуларынан бастайтын шығарсыздар. Иә, енді ол каждый спортта бар ғой ондай. Әсіресе мына біздің бітте қарап пауэрлифтингде ол каждый заттың бізде ең бірінші бәріміз дене жаттығуларына жаттығамыз. Өте жақсы. Берем уроки и работаем в накисте. В обратную сторону. Вперед. В обратную сторону. Теперь ноги сейчас разымаем. И кисти качаем. Ең алдымен пауэрлифтингтің өзі жайлы азгем тоқталсақ. Бұл өткен ғасырдың 50-60 жылдары пайда болған спорт түрі. Түп нұсқасынан алғанда ауырды көтеру деген мағына береді. Пауэрлифтинг жарыстары алғаш Ұлыбритания секілді елдерде өтіпті. Қазір ақшыта кеңінен таралған. Тіпті осы елдің ұлттық спортына айналды десек, қателеспейміз. Ал енді пара пауэрлифтингпен атай тұрғандай ақ, дене мүмкіншіліктері шектеулі спортшылар шұғылданады. Енді жаңа бәрін қыздырдық, қолымыз қыздырдық. Балалар дайын. Енді біздің балалар дайын. Иә, мен маңдайларына шығып кер шығып тұр, дайын сияқты. Кер шықтым балаларды. Ендігі жұмысымыз осы жерде. Негізгі жаттығу. Иә, негізгі жаттығу темір көтеру. Көрейік. Көрейік. Ал ендігі жаттығу бізде ең бірінші қазір мыналарды шешіп тастаймыз. Тек қана осыған, иә, осы немен ғана істейміз. А, мынадай ауырлықтарды. Иә, ауырлықтарды шешіп тастаймыз да, темір. И тек қана мына осы немен ғана жұмыс жасаймыз, гриппен. Иә, мына бүткіл бұлшық еттердің бәрін біз қыздырамыз. Негізгі темірді көтере алдым да. Иә. Бәрекелді. Одан мен сізге көмектесіп келейін. Көмектесіп келіңіз. Мынаны кішкене түсіріп жіберейік. У тебя на 12 или на 13? 13-ке қойсайық. Бұл көрдіңіз ба, ол в каждый спортсменнің өзінің жаңағы биіктігі бар. Біреу 12-ке жасайды, біреу 13-ке жасайды. Ол жаңағы мына қолдың ұзындығына қарайды. Қолдың ыңғайына қарайды. Кімге қарайды? Бәрекелді. Кімнің қолы ұзындау, они берут выше. Кімнің қолы қысқа, кішкен аздай алады. Дәуреннің тәлімін алатын ағайынды Максим мен Станислав, әйгерімде жерлестеріміздің жетістігіне таңғалмау мүмкін емес. Өз-өзін жеңіп, спортты серік еткен қыз жігіттер облыс намысын абыроймен қорғап жүр. Олар облыс қана емес, халықаралық сайыстарда да жақсы нәтижесімен дараланды. Енді қазіргі ең бірінші істейтін біздің жаттығуымыз, бұл жаттығу мына денені қолды қыздыру. Давай, Макс. Макс, или кузге? На 10, быстро, пошел. Максим айналысқанда қанша жыл болды? Максим айналысқанда биыл 5 жыл болды. 5 жыл болды. Алғаш келгендегі мен қазір келгенім біраз айырмашылық жерден көп дейсің ба? Конечно. Үлкен айырмашылық бар. Вот. Стас. Стас дейтін ба? Стас. Бұл Максим бауыры ғой деймін. Иә, бұл кісінің бауыры. Бұның аты Стас Максим. Бұл да в мастер спорта. Халықаралық дәрежеде. Өте жақсы спортсмен. Бұйырса көреміз, бұл баланы тек қана шыннан көреміз. Бұл баланың жақсы болашағы бар. Иә, иә. Мына кісі әйгерім деген қыз, мастер спорта международный класса. Бұл кісімен уже биыл бізге бір жарым жыл, бір жыл 8 ай болып қалды жұмыс істеп жүргенімізге. Енді сас результат бар. Мен де ойлаймын, бұл қыздан тек қана шыннан көрінеді деп ойлаймын. Біздің спортсмендер бәрі мықты, көріп тұрсыздар. Алматы облысы. Иә, Алматы облысын мен деген спортсмендер, вот көріп қойыңыздар.
Айгерімнің қандай нәтижелері бар? Айгерімде нәтиже былтыр Астанада болдық. Не чемпионаты? Қазақстанда болдық. Сойықтан 3-ші орын алып келді. Жүлдегер. Жақсы жұмыс істеп келді. Халықаралық жарыстарда да бұйырса болады. Облыс намысын қорғап жүр ғой. Болады, иә, бұйырса. Онда келесі жыл енді ала бұйырса. Енді өзіміз ойлаймыз, мына пандемия бітсе әлі бізде көп болады. Жарыстар әлі көтереді деп ойлаймыз. Енді соған жұмыс істеп жүрміз енді. Жоғарыдан көрінсін. Енді ала бұйыртқаны, ала бұйырса көрінеді. Жастар спорт кешеніндегі залда жаттығатын Тілеужан жанындағы чемпиондарға еліктеп, солар секілді мықты болсам дейді. Дәурен командасына кіруге талпынған өреннің өжеттілігіне іштей сүйсіндік. Тілеужанның тілегі де дәл өзінде таза, үмітке толы екен. Мүгедек балаларға үлгі-өнеге болуды армандайды, әрі қайырымдылықпен айналысу жоспары бар. Ендігі жаттығу қолмен, оны даже саудандығы қолмен жасаймай, қазіргі жаттығу Тілеужанның орындығында. Қазір жоқ, қолмен істейді, аяқпен де істейді. Командаңызға болашақта алып боласыз ба? Бұйырсақ, алам. Енді қазір бір кішкене болса, енді бір-екі ай тағы бізге кішкене жұмыс істеу керек болып тұр. Сосын ала бұйыртып, біздің команда береді, бір чемпион болады, ала бұйыртып. Шет жаққа шығады. Оның сила волесі де жақсы, өте мықты болады. Бұйырса чемпион болады. Осы спорт залға мен басында мен негізі екінші топтың мүгедегі едім. Басында мен сенбейсіздер ме, бірақ мен басында екі ақ қадам жасайтын едім. Тұрған кезде екі ақ қадам жасайтын едім. Екі қадамға да бармайтын еді. Қазір минимум 15, максимум 30 шаг жасай алам. Мен осы залға келгеніме қуаныштымын. Осы менің тренерім, яғни бапкерім Дәурен ағаға көп-көп рахмет, көп-көп алғыс айтамын. Бірінші алла, содан кейін осы тренер марқасында мен аяққа тұрдым десем де болады. Біріншіден Қазақстанның көк туын желбіретіп чемпион атанып, Қазақстанның көк туын алып жүру. Екіншіден өзім сияқты мүгедек балаларға, мүгедек бүлдіршіндерге осы спортымның арқасында көмектескім келеді. Талай мүгедек бүлдіршіндерді көрем, Инстаграм желісінде, ВК желісінде көп көріп жатамыз, білдіршіндер көп сұрап жатат, жәрдем сұрап жатат, оталарына қаржылай көмек сұрап жатат. Мен сол кісілерге көмектесіп, сол кісілерге қаржылай жағынан көмектескім келеді. Пауэрлифтингте спортшылар негізгі үш жаттығу бойынша сайысады. Олар зілтемірмен тұрып отыру, зілтемірді белге дейін көтеру және жатып көтеру. Ал пара пауэрлифтингтегі спортшылар дене мүмкіндіктері шектеулі болғасын, бұл жаттығулардың барлығын орындай алмайды. Сондықтан мұнда зілтемірді тек жатып көтеруден ғана жарысады. Ал оның ережеге сай әдісі қандай болады? Мұны білу үшін жаттығуын жасап көрдік. Назарларыңызға ұсынамыз. Пауэрлифтингтің әдіс тәсілдерін сізбен бірге жасап көрсем, сіздің ұстаздығыңызбен. Ал енді ең бірінші осы жаққа сіз жатасыз. Қолыңызға мына грипті алғанда көрдіңіз ба, мына екі сызықты? Мына екі сызықтың бойынша мына ең бірінші бас бармағыңыз осы жерде тұру керек. Мына жеткені сіз мына жақтан ұстап қолыңызда осы жерде ұстасаңыз
штанга, я чок покупать, чите петинде. Или онга китес, чок была да, но в основном стоит не дер вот сир. Бона кадр аламс, сиз бона штанга нам на кукок крикке сургенгизде, дох выдох. Я в деньгизде ишке тартасыз, чтобы на в жүрөккө в асиргеме үчүн, жаман асиргеме үчүн. Я, иза. Бир. Эки, вот так. Дурус ба? Дурус. Бир. Эки. Бир. Үч. Бир. Төрт. Бир. Бес. Тамаша. Тамаша. Бул жаттыгу болду. Бул жаттыгу болду. Энди мен сизге... Сиз энди эң биринчи кеп турганан кийин энди мен сизге 5 килодон салайын энди. Жакшы. 5 кило энди бул сизге сас рабочий болар энди. Деп ойлойм. Бирден алып көтөргөн зыян го. Зыян го, конечно. Эң биринчи сас разминка иштеш керек. Сас разминкадан кийин 2,5 кылсасыз, 5 килограмм кылсасыз, мен ойлоп турам, сизге 5 болады го деп. Э, 5 болот. Дәуреннин устаздыгы менен Алматы облусундагы пара пауэрлифтинг курамасынын бапкери Дәурен, эстериңизге сала кетейин. Осы спорттун алгачкы бир кадамдарын жасап көрөйүн осы спорттагы. Бәрекелди келиңиз. Кичкене колуңузду ошо жерге коюңуз. Вот так. Потому что сиздин колуңуз кичкене кыскалау да. Хатта алып койсаңыз кетип каласыз. Ну, кишкене булабыз. О, мен пойдет. Чтобы колуңуз тепе-теңдик болсун. Бисмилла. Бир, эки, бир, эки, бир, үч, бир, төрт, бир, беш. Молодец. Биз энди Дәурен көп келе көтөрмөдүк, көп салмак көтөрмөдүк кой. Жок, энди мынауда да негизи өтө жакшы. Мына жерде гриф сиз билесиз өзүңүз 20. Мына 20 келе тартат. Мына жерде 5×5, мында 30 келе. Энди Максимдер сыякта 115 көтөрүү үчүн канча убакыт дайындалуу керек? Оган бир аз дайындалуу керек. Оган 3-4 жылдай керек кой. Көп кетет. Иә, натыйжа жасоо керек. Узбей жаттыгуудан калмоо керек. Бизди көрүңүздөр, бизде в праздник деген жок кой. Демалышы. Биз и праздникте жумуш жасайбыз, и жана жылга каршы да жумуш жасайбыз. Ошо дейбиз. Бизде праздник жок, сошун биз жумуш тек гана жумуш менен жүрөбүз. Сошун го, сондай бестерди көтөрөт балар. Пара пауэрлифтингтин тагы бир айырмашылыгы спортчулар жилтемирди түп-түзүү көтөрүү керек экен. Жалпы Дәурен менен анын командасынын касында жаттыгып, бул спорт жайлы бурун билмеген акпараттарга каныктык. Жанагы пауэрлифтингтин айырмашылыгы үлкен өтө. Энди сиздер өздөрүңүз жанагындай көрүп атсаңыздар, пауэрлифтингтерде булар жана штанганы сүргөндө булар сразу көтөрөт. Кээбир кезлерде кыйс кетет, оңго солго, но олар жана көтөргөндө оларды ол саналат. Я, ол саналып кетет. Я, там у них самое главное, чтобы ты поднял. Да, ага. Я, каждый нерсе пауза бар. Бизде мында тактика бар. Оңго солго деген бизде кетүү жок. Я, түзү көтөрөбүз. Сол энди виттери бар сондай бизде. Жана айырмашылыктарчы. Эң басты айырмашылык, конечно. Энди кыйын болот буларга сонда да. Но сонда да булар өтө макты, өтө төзүмдү балдар. Жалгыз бул кишилер эмес, бүткүл пара олимписттер мыкты деп ойлойм. Бул спортпен кез келген жашта да айналышууга болотунуна Совет агабыз далил. Мында жүргөнү көп болмосо да, таптаур натыйжеси бар экен. Баштапкыда кыйын болгону менен Кайсар ага азыр халкаралык даражадагы шеберлер менен жарышып жүргөнүн алга тартты. Унун да арманы Дәуреннин таалимин алып, улуттук курама катарынан көрүнүү. Түзүүдөн коркуп бул спортко келип отурум. Эң жакшы спорт экен. Өзүм кезинде бокспен дайындалгам, сондон кийин билем го спортчу. Үлкөн агаларыбыз, аталарыбыз 80-де неше түрлүү натыйжа көрсөтүп жатканда деп бизде аны деп өзүмгө алга деп өзүбүздүн мыктылар бар, соларга карап тырышып, чындап өзүбүздү келе жатабыз. Бәрі адамда мақсат болу керек. Спортқа келдім ба, мақсатым бар. Сол үшін келіп жүрмін. Тренировкадан қалмайды.
Тренеріміздің арқасында осылай нәтижеге жетем бе деп мен де ойлаймын. Дәуреннің мүгедек спортшылармен жұмыс істегеніне биыл 5-ші жыл болыпты. Бастапқыда біраз кедергі болған. Алайда уақыт өте келе жағдай жақсаруда дейді. Басшылықтың қолдауы арқасында алға ілгерілеу бар. Қазір елімізде паралимпиадашыларға жан-жақты қолдау жасалып жатыр. Мұның барлығы парапауэрлифтингтің дамуына, бапкерлер мен спортшылардың алаңсыз тер төгуіне мол мүмкіндік береді. Спортпен айналысыңыздар, спортпен айналыссаңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болады. Тілеужан, давай. Келесі дайындыққа кел. Я келем. Сіз ақырдеген жүре беріңіз, қазір. Мен жұмыс істеп жүргеніме биыл Алла бұйырса 5 жыл болды. Оның алдында менің Абдыхалықова Гүлбану деген әпкем бар. Сол кісімен оның 5 жылдай жанында жүрдім, көмектестім. Бізде ол кезде осындай спортзал жоқ болған бізде. Ол кезде бізде осындай бірақ қана бір сас лежак болды. Сол мен жұмыс жасадық. Бастығымызға үлкен рахмет. Ерлан Шәкіртішке үлкен рахмет. Сол кісіге талай бізге көмек берді, көмектесіп жүр, әлімге шейін көмектесіп жүр. Вот. Сол әпкемен біраз болып жұмыс істегеніме. Содан кішкене алдым, басталды, тәсіл алдым. Вот. Сол осы салада жүргеніме 5-6 жыл болды ғой. Бапкер болғанма. Мұнда жаттығатын тағы бір батыр бауырымыз жайлы айтпасқа болмас. Аслан 4 тіл біледі. Биыл Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетіне өз күшімен оқуға түсіпті. Қайсар жігіттің құлшынысы, риясыз күлкісінің өзі үміт сыйлайды. Бұл жаттығу үлкен весті көтерген кезде тепе-теңдік ұстауға көмектеседі, понимаете? Осы трицепс деген мынау қолдың арт жағы. Бұл упражнениені біз әр тренировка сайын жасаймыз. Каждый раз 3 подход 10-15 резден. Және бұл бізге иықты дамытуға көмектеседі. Бұл да маңызды. Бұл да маңызды, бұл өте маңызды. Құлаққа қарай түсіріп үстіге. Кстати, бұл жерде де трицепс жұмыс істейді. Қолдың артқы жағы. Әр нәрсе требует усилий. Как говорится. Переводческое дело. Аудармасы. Ағылшын және неміс тілі. Қанша тілді білесің сонда? Жалпы өзім 4 тіл білем. Қандай? Қазақша, орысша, ағылшын, неміс. Неміс тілін енді шынды керек қатты, өте қатты 100%-ға меңгердім деп айта алмаймын. Ағылшынды? Ағылшынды жақсы меңгердім. 100%. Асланның да арманы асқақ. Паралимпиадашы спортшылардың күнделікті ерлігін, еліне арнаған жеңістерін әлемге танытсам дейді. Спортпен айналысып, осы қазақ елін, осында ел бар екен, осында адамдар бар екен, осында жерлерде тренировка істейтін адамдарға танытқым келеді. Осында мықты қазақ елдері бар екен, осында батырлар бар екен. Дәуренде өз ісін сүйетін мамандар мен оның шәкірттері көпке үлгі. Жетісулық парапауэрлифтинг шеберлерін және жалпы паралимпиадашыларды нағыз батыр десек артық айтқандық емес. Ендеше жеңісті күндеріңіз көп болсын біздің батырлар. Алтын уақыттарыңызды денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша. Алға, Қазақстан!